Ержан Тоқтарұлы, ақын, жазушы. Сүйектегі таңба атты прозалар жинағы жарық көрді. Тағдыр бізге кесапатын құрған ба? Тоғышарлық кезеңінен асқан ба? Ая тоқып, нан сұрап тұр бір бала, ет асырап, бір орыс жүр бақшада. Салт дәстүрден кеттік білем ұсақтап, ата заңым айналғандай сағымға. Жігіт отыр сүйіктісін құшақтап, екі көзі келесі бір арыда. Жоғалтқандай тірлігінің базарын құмсанайтын пенделерден сараң құл, келтіретін ошағының ажарын міскін болып жалаң аяған ажыр. Иманымыз бұл қоғамда бас түмет құдайына кетер бір күн басырмай. Шыға салып, мешіттен бір жас жігіт айнал соқтап, атып жатыр насыбай. Артымыз құз, алдымызда құрсаулы. Мен де адамын, кімге кінә тағамын? Жан дүниең соқыр болса, бір сәрі, ақыр заман қасыңда жүр ағай. Болса дағы бұл дармыған кезіміз, кей қазағым өз жерінің ұлтаны. Бәр иманнан кінәліміз өзіміз. Адам ата хауананың ұрпағы. Сан мәреге жете бере жығылдым. Жығылғанда үзілгендей жолымын. Арманатты құсқанатты тұлпарға талпынсам да жетпей қойды құрығым. Айға білеп, алты қарыс аузымда көк бүрідей көкке қара болдым. Сана судан аса бермес сүріндім, сүрінгенде екі ұралып бүгілдім. Алдым дәлі шырқау көкте шыңым бар, ал артыма қараудан ақ түңілдім. Бұлтты ойымды күн көзінен аршып ап, ақиқатпен аралдында жүгіндім. Сан өзеннен өте бере құладым, құлағанда тұра алмастай сұладым. Арғы жақта еді ғой мен көксеген, тұнып аққан мөлдір таза бұлағым. Тастай батып бара жатып құрдымға Тәңірімнен жалбарына сұрадым. Ақ бастаулы, ақ басқарлы тұғырлым, мен шыңыңа тігілетін туыңмын. Өрекпінде өзеңдерім долданба тұнығыңа келеді ылғи жоңғым. Тағдырымды жеңуіме мұрсат бер, о Тәңірім, мен өзіңнің құлыңмын. Ертелгіш қарқылдап жатпайтыным, жағымсыз әуендерден баптайтұғын. Күн батарда қарқылдап қарасазда сан мыңдаған қарғалар қаптайтұғын. Мен ойдамын, өмірде нен өткердім. Топтан қашып, жалығып бөлектендім. Қарғалар мәз қонаққа шақырғандай қонып жатыр басына теректердің. Күн батса берекеңді қашырады құс біткеннің осы ғой ақымағы. Дегендей мұңын шағып әуенімен сыбырлайды теректің жапырағы. Мен отырмын ойымның әлегімен, өзгеге түсініксіз жан едім мен, түсінгенім қарғалар ауылымды тербеткісі келеді әнімен. Қарғалардың бұл күйі көңілдеді, нені сезді, білмеймін нені көрді. Түсі қара болған соң қарасазды құрметтеуге келгендей көрінеді.